Армысыздар, құрметті достар, бүгін сіздермен ипотекалық дәрігер Рүстем. Мына каналға жазылып қойыңыздар, баспаналы болам деп жүрсеңіздер, бұл жерде тек қана тегін сабақтар. Сонымен қатар, бас қаладан баспаналы болам деп жүрсеңіздер, мына баспана әлемі деген арнайы тағы бір каналым бар, ол жерге де жазылып қойыңыздар, ол жерде Нұр-Сұлтан қаласының үйлеріне бейне шолу обзор болады. Бүгінгі тақырып, достар, залогта тұрған пәтерді немесе үйді алуға бола ма деген тақырып. Өте бір ауқымды тақырыптардың бірі, көптеген мен оқырмандарым сұрап жатады, Рүстем, отбасы банкінде залогта тұрған үйді алсам бола ма деп. Яғни, құрметті достар, болады. Ол қалай, қазір сіздерге соңында көрсететін боламын, қандай қадамдардан өту керек. Дәл осы тақырып сізге ұнайтын болса, соңына дейін көріңіз, каналыма тіркеліңіз, лайктарыңызды аямаңыз, достарыңызбен бөлісіңіздер. Бұл жерде тек қана тегін ақпараттар. Сонымен біз тақырыпты бастаймыз. Отбасы клиенті, отбасы банкіне тұрған үйді залогқа алуға бола ма? Мысалы, қараңыздар, сатушы үйін сатып атыр, 15 миллионға сатам деді, бірақ банкте 3 миллион теңге қарызы бар. Көп деген азаматтар дәл осы жерде маған мынандай сұрақ қойып жатады. Рүстем, ол кісінің 3 миллион теңге қарызы қалыпты, мысалы, или 4 миллион, или 2 миллион қарызы бар екен. Мен қазір сол өз қалтамнан 2 миллионды беріп, ана кісі қарызды жауып тастап, оның кейін залогтан шығарып, соның кейін солайды оформтесем бола ма деп, осындай ұзақ бір өздері бір схема ойлап тауып алады. Достар, оның бәрін жасаудың қажеті жоқ, бұл жерде де қарапайым қадамдар. Ешқандай залогтан шешудің, қарызды төлеудің қажеті жоқ. Былай істейсіздер. Банк бөлімшесіне келесіз, сатушы, сатып алушы, покупатель. Банк бөлімшесіне келесіздер, доходтарыңызды көрсетесіздер. 50% алғашқы жарналарын саласыз, доход жетіп тұрса, одобрение банктен аласыз. Уведомление сіздерге береді. Одобрено на такой-то займ деген сияқты. Одан кейін жаңағы сатушы, егер қолында сол кісінің үйдің оригинал документтері болса, естеріңізді қалып кетейін, 2019-дан бастап отбасы банкі үйдің оригинал жаңа құжаттарын алып қалмайды архивке. Оны жаңағы үйдің иесіне береді. Ал оға дейін сатылған болса, ол архивте сақталады, Алматы қаласында. Егер сатушының жаңа қолында болса оригинал документ, бірден нотариуске барасыздар да келісімшартқа отырасыздар, яғни договор купли-продажа жасай бересіздер. Болды. Енді мұқият мына жерде. Егер продавец, яғни сатушының қолында үйдің оригинал құжаттары болмаса, сіз одобрение алғаннан кейін банк автоматты түрде Алматы қаласы, яғни бас офистарына, головная Алматыдағы отбасы банкіне письмо жазады. Осындай пәтер біздің банкте залогта тұр, ол сатылып жатыр, оны сатып алып жатқан адам осындай одобрениесі осындай деп жібереді. Оригинал құжаттарды бізге жіберіңдер деп. Письмо кетеді. Письмо кетіп, оригинал құжат келем дегенше 10 жұмыс күнін алатын болады, достар. 10 жұмыс күні. Енді мына жерде мынандай момент. Қазір біреу айтуы мүмкін. Одан да ананы тосып, оригиналын тосқанша одан да мен сол қарызды жаба салмаймын ба деген сұрақ туындайды. Дәл солай, егер сіз қарызды жаба салсаңыздар да, сондай уақыт алады. Сондықтан артық неге бармай-ақ, осы қадамдарды жасай бергеніңіз тиімді. Бұл жерде двойное обременение деген болады. Ол қалай, қазір түсіндіретін боламын. Бұл екінші қадам түсінікті, да? Үйдің құжаты қолында болса, сразу жасайсыздар. Үйдің құжаты Алматы қаласында болса, 10 жұмыс күнінің ішінде келеді, кейде ертерек келеді. Оригинал құжаты келгеннен кейін жаңағы банк менеджері сатушыға звондайды. Сіздің оригинал құжаттарыңыз келді, біздің банкке келіп қол қойып, оригинал құжатты алыңыз деп. Ол кісі жаңа сатушыға звондайды, банк менеджері звондауы мүмкін. Ана кісі жаңа үйді сатушы оригинал құжаттарды алғаннан кейін сатушы екеуі жаңағы нотариуске бара береді. Ары қарай үшінші қадам. Үшінші қадам жаңағы мынау договор купли-продажа жасағаннан кейін банкке құжат өткізу рәсімі. Яғни сіз қандай құжат өткізесіз? Договор купли-продажа, уведомление госрегистрации өткізесіз, тек паспорт өткізесіздер, форма 2 өткізесіздер, одан кейін жаңағы сатушының двостезначный счетын өткізесіздер. Яғни ақшаны қай жаққа аударады. Көрдіңіздер ді? Төртінші қадам ол құжаттарға қол қою, яғни сізді банк 1-2 күннен кейін шақырады, жаңа договор залог, договор займа қол қою деген рәсімі болады. Одан кейін бесінші қадам залогқа қол қойғаннан кейін оны жаңағы дайындайды, оны қол қойғаннан кейін жаңағы регистрация кетеді, яғни сіздің сатып алып жатқан үйіңіз ол банкте залогта тұру керек. Оны сіз регистрация жасап қоясыз, өзіңіз жасасаңыз жаңағы 3 күн. Сон арқылы нотариус арқылы жазсаңыз 1,5 күн деген сияқты ақшасын төлеп өнен кейін жаңағы ақша аударылады. Жаңа үй залогқа түскеннен кейін ақша аударылады. Бұл процедураны кез келген бағдарлама арқылы іске асыруға болады. 50-де 50-мен алсаңыз да бақытты отбасы, жаңағы қандай әскери өнім бар, женский ипотека деген сияқты сондай бағдарламамен алуға болады. Яғни дәл осы қадамдарды орындайсыз да.
Ал егер сіздің алам деп айтқан пәтеріңіз екінші деңгейлі банкте залогта тұрса, оны да алуға болады, егер екінші деңгейлі банк рұқсатын берсе. Ол жерде қадамдар қалай болады? Мысалы, сатып алушы, алдын ала жаңа предварительный квалификациядан өтті, доходы бәрі бар, 50% қолында тұр да. Помимо этого, ол банкке келеді, сатушының договор, залог, договор займа деген қолында құжат бар, соларды копиясын шығарып алсын, графигі бар, соның копиясын шығарып алады. Сонан кейін справка о судной задолженности деген бар, справка. Яғни жаңа сатушы қай банкте залогта тұр, сол банктен барып справка алады, қанша қарызы бар. Осы құжаттардың, на основании этих документов дейді ғой, осы құжаттардың арқасында банк письмо дайындайды. Екінші деңгейлі банкке, ол народный болсын, форты болсын, евразийский болсын, сол банкке письмо дайындайды да, письмоны жібереді. Ол письмо жаңағы жерде, мына сіздердің банкте залогта тұр екен үй, соны біздің клиент сатып алғысы келеді, соны двойной обремен, сіздердің қарыздарыңыз біз жабамыз деген сияқты письмо жазады енді, сіздерге қарапайым тілмен түсіндіру үшін. Ол письмо жаңа екінші деңгейлі банк, ол жаңа қағазды, құжатты 10 жұмыс күн қарастырады. 10 жұмыс күннен кейін сіздерге егер біз қарсы емеспіз, двойной обремен жасасын десе, жаңа ол екі банкте обремен болады, біреуі жаңа екінші деңгейлі банкте, екінші отбасы банкінде. Онда сізге рұқсатын береді. Яғни ана сатушыға құжаттарын береді, келесіздер, договор купли-продажа, жаңа оценка, договор купли-продажа, одан кейін мына жақтан бастап мына қадамдарды орындай бересіздер. Мына 3-ші, 4-ші, 5-ші. Ал егер отказ берсе, өкінішке орай, онда ол үйді ала алмайсыздар. Міне достар, бүгінгі тақырып осы, залогта тұрған үйді алуға бола ма, болмай ма деген сияқты өздеріңізге барынша түсіндіруге тырыстым. Қандай да бір сұрақтар болса, комментарияға жазыңыздар, жауап беруге тырысамын. Келесі тақырып сіздерге достар, 1 сентябрь 2021 жылға дейін кредитный историяға жаңағы банк қарайды, қарамайды, яғни кредитный историяны бұзылса да үй алуға бола ма деген сияқты тақырып. Оны жіберіп алмаңыздар, оны жіберіп алмау үшін ана жерде қоңырауды басыңыздар, каналға жазылыңыздар. Тақырып ұнаса, лайктарыңызды аямаңыздар. Сау, саламат болыңыздар.